Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгінгі видеомызда осындай автоподушканың түрін тігуді үйрететін боламын. Бізде тапсырыс бойынша дайын дизайн тігіліп шықты. Енді оған біз лекала жасаймыз. Лекаласын жасайтын бірінші ақ қағазды бір бүктеп, ортасынан тағы да екінші бүктейміз. Соған сызбасын сызатын боламын. Бізде бұрыштары дөңгелек, міне формада болады. Сіздер егерде төрт бұрышты қылғыңыз келсе, төрт бұрышты формамен жасай берсеңіздер болады. Дайын материалымыздың бетіне лекаламызды қойып, сызып, сол бойынша қырқып шығамыз. Егер менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, түсінбеген жерлеріңіз болса комментарияға жазып, бұдан да қызық видеолар жіберіп алмау үшін колокольчикті басып кетуді ұмытпаңыздар. Енді астарлық материалын екі бүктейміз, оның бетіне лекала қойып, дәл сол бойынша сызып, оны да қырқып аламыз. Енді осының дәл ортасынан тағы да бір қырқып шығамыз. Өйткені бұл жерде замок салынатын болады. Енді замогын тігеміз. Астарлық материалдың дәл ортасына, центріне замокты қойып аламыз. Булавка қыстырып, замогым жылжып кетпеу үшін арнайы лапканың көмегімен тігіп шығамын. Міне екінші жағында дәл солай булавка қыстырып, міне бас жағына шамалы закрепка жібердім. Аяқ жағына да закрепка жібереміз. Болды. Енді ішкі жағына ортасына резинканы тастаймыз. Сөйтіп бетіне астарлық материалды қойып, булавка қыстырып шығамыз. Өйткені қазір машинкеге барғанда материал бір-біріне сырғанап кетпеу үшін мен бүкіл айналдыра булавка қыстырып шықтым. Енді міне подушкамыздың ішіне холофайдерді салып шығамыз. Ол үшін холофайдерді бұрыш-бұрышына тығыздап, міне салып шығуымыз керек. Бұрыштар қалып кетпеу керек. Ол үшін арнайы бір ағашпен болмаса мен құсап бұрыштарына тығыздап салып шығыңыздар. Қандай тақырыпта видео көргілеріңіз келеді, комментарияға жазып кетіңіздер. Мен міндетті түрде комментарияны оқитын боламын. Видео сәтті өтті деп ойлаймын. Сіздермен болған Меруерт. Қош сау болыңыздар.